Тираном Балтабаем достаточно щекотливая, в первую очередь для нашего государства, поскольку уже до него к Республике Казахстан были серьезные претензии и со стороны Международной организации труда, и со стороны Международной конфедерации профсоюзов, и со стороны торговой палаты США из-за систематических нарушений прав на свободу профсоюза и лидеров. И вот это вот помилование, которое было сделано президентом Токаевым, это в первую очередь попытка выйти из вот этой ситуации, в которую государство загнало само себя. И сейчас наши спикеры расскажут. Я начну. Уважаемые журналисты, я помню в 2017 году, когда закрывали независимый профсоюз решением суда Шымкентского, провел здесь пресс-конференцию, значит, что это аукнется всем нам. То есть право человека, значит, сейчас Казахстан занимает по правам человека один из последних мест в мире, и в том числе трудовых прав. Поэтому, уважаемые журналисты, значит, сегодня наша тема и проблема в том, идет дальнейшее гонение, травля и осуждение лидеров независимого профсоюза. Вот сейчас будет выступать, значит, рассказывать сам Ерлан Балтабай, лидер профсоюза, есть в Шымкенте профсоюз работников нефтеперерабатывающей промышленности. Он является лидером и отраслевого профсоюза, и лидером профсоюза завода. Слово Ерлан Балтабай. Спасибо, что вы пришли. В чем мы хотим здесь сказать? Когда я сидел в СИЗО, пришли ко мне люди, вы знаете кто, КНБшники, и начали уговаривать меня, чтобы я обратился к президенту о прощении. Я сначала отказывался писать. Я хотел, чтобы в апелляционном суде очистить свое честное имя, аннулировать приговор Ингушетского суда. Но они не уговорили меня. То есть они говорили так: КНБ это государство, не нужно ругаться, ссориться с государством. То есть они говорили так: тебя же не смогли защитить в Ингушетском суде. Думаешь, в апелляционном суде тебя защитят? Ты получишь тот же срок, пойдешь в тюрьму, а там разный контингент. То есть они намекали, что тебе придется оглядываться все время назад по сторонам. Лучше, говорит, вот напиши прощение президенту, иди к своим детям. В то время я связь не имел, то есть ко мне никого не допускали, я не знал, что творится, что меня там защищает международное сообщество. Я как подумал, лучше давайте выйду сначала к детям, а потом посмотрим. Но прежде чем согласиться с ними, я долгое время отказывался, прежде чем согласиться, я поставил условия. То есть мы договорились с ними, что они обязаны вот это сделать, и тогда я соглашусь. Они обещали много чего, но от своих обещаний потом отказались, не захотели выполнять. Тогда я сказал, тогда я обращусь к президенту, открытое обращение сделаю, отказ от помилования. И я хочу в апелляционном суде города Шымкент защитить свое честное имя, отменить приговор, вынесенный Ингушетским судом. В 7 томах уголовного дела нет ни одного доказательства. Есть две экспертизы, оба экспертизы доказывают, что я не виновен. То есть посадили без единого доказательства. В суде я говорил, вот деньги, целостность сохранности. Просто когда закон в 2014 году был принят, независимый профсоюз достойный труд, которому принадлежат эти деньги, мы не смогли
пройти перерегистрацию, и нам пришлось новый профсоюз регистрировать, локальный профсоюз «Достойный труд». И в уставе, оказывается, мы должны были прописать, что оно является правопреемником. Локальный профсоюз «Достойный труд» должен быть правопреемником независимый профсоюз «Достойный труд». Мы этого пропустили, не прописали. И эти деньги, то есть независимый профсоюз «Достойный труд» приостановил свою деятельность. В связи с этим деньги остались у меня под отчете у председателя. Нету счета независимого профсоюза, нету кассы, нету кассира. То есть нахождение денег у меня это законное. Я руководитель организации, есть документ, что под отчете у меня деньги. Но юридического документа о том, что эти деньги должны быть перечислены на счет локального профсоюза, не оказалось у нас. Но потом мы думали, как? Все же оттуда ушли, мы заодно не можем оформить уже правопреемство. Я думал, как? Идет обещание государства Казахстана, что изменения закона приведут законодательство Республики Казахстан, закон о профсоюзах к международным нормам. В связи с этим мы думали, мы снова возобновим деятельность независимого профсоюза, и тогда откроем счет и положим деньги на этот счет. Но оказалось, когда начался в апреле месяце суд, в феврале независимый профсоюз «Достойный труд» был закрыт принудительно по заявлению акимата города Шымкент. Но мы этого не знали. В суде это нам предоставили, сказали, профсоюз закрыт. Тогда почему-то они не создали, согласно законодательству, ликвидационную комиссию. То есть, если бы экономический суд, который закрыл независимый профсоюз «Достойный труд», создал бы ликвидационную комиссию, и ликвидационная комиссия сказала бы мне, вот эти деньги положите сюда. Я бы выполнил и сказал бы, по решению ликвидационной комиссии, я положил эти деньги туда. То есть юридического оформления не было. В апреле, когда начался суд надо мной, в суде, когда я сказал, вот деньги есть, судья должна быть дать мне указание или решение принять. Положи эти деньги сюда, на счет локального профсоюза. И я бы положил. Сказал бы, вот согласно решению суда, я положил деньги туда. Но что сказали, эта лжезаявительница, лжепострадавшая, у которой нету доверия от профсоюза, Роза Нуркеева, сказала, что это деньги не профсоюза, это другие деньги. Посадите его, то есть меня. А суд взял и посадил на 7 лет. За деньги, которые не растрачены, которые находятся, не потраченные деньги посадили на 7 лет. И после приходят, но мы знаем, как судья зашел. Я думаю, это КНБ сломал судью и вынудил судью принять такое решение и посадить меня в тюрьму. Пришли и говорят, что это необходимо государству, пишите на имя президента прошение. Я долгое время отказывался, но пришлось согласиться. И теперь что хочу? Жду ответа. Обращение есть на имя президента. Я думал, президент мне поможет защитить себя в апелляционном суде. Ждем ответа от президента страны. Так я добавлю, значит, чтобы понятно было, значит, детали. Потому что слово «профсоюз», хотя звучат, вы его знаете, видите, но реально профсоюза в нашей стране последние 100 лет не было. То есть, хотя мы понимаем, что такое профсоюз, поверхностно. Профсоюз – это орган, который должен защищать своих людей, то есть работников, членов, от беззакония в трудовой сфере. То есть, почему 100 лет работодателем в советское время было 100% государство. То есть, не могло быть, чтобы лидеры профсоюза
пошли против власти, работодателя. А теперь 98% работодателем является опять власть при такой безработице. Поэтому ваше непонимание очень логично. Я вот повторюсь и люблю повторять. Мы, мужчины, ходим в брюках, имеем бороду, усы. Но мы, мужчины, если не готовы отдать свою жизнь ради семьи, ради детей, ради страны. У казахов есть поговорка же, еркек тоқтау құрбандық деген. Переводу был потом. То есть, если мы не готовы жертвовать собой, то он не мужчина. И также профсоюз, если он не будет защищать, если даже вывеска есть там метровая, что профсоюз, если даже там 10-этажное здание, не профсоюз. Значит, профсоюзные лидеры должны драться за право, трудовое право членов, которые платят взнос. Теперь относительно судебного процесса. Сам процесс политический, по простой причине. 5-я статья Конституции РК четко расписано. Общественным организациям по членским взносам государство не имеет права, и профсоюз тоже не имеет, и Нуротан, и там же, другие партии не имеют права лезть. То есть партия не может сказать, значит, какого-то расследовать уголовное дело, значит, власть полномочий суда не будет делать. Также профсоюз. Вот это вот нарушается, и лезут власти. Сейчас процесс возбуждения уголовного во всех, в шаре, я не буду говорить СНГ или в Казахстане, не было возбуждения уголовного дела по взносам. То есть мы опять второй раз осудили Ларису Николаевну Харкову. Это 17-й год, если не забыл. Я здесь выступал тогда, провел конференцию. Теперь Ерлан Балтабай. Осудили мангыстауцев Кушакбаева и Илюсинова. Освободили за все равно. Поэтому, когда вот разбираемся, какие профсоюзные деньги, куда ушли, зачем ушли, то с этого профсоюза перекинули. Это не предмет разговора. Это дело профсоюза. Гражданский кодекс, 106 статья. Гражданский кодекс, 106 статья. Откройте, и там четко расписано. Взносы партии и общественной организации, и профсоюз с момента уплаты взносов уже не является того, кто платил взносы. И не имеют они претендовать на эти деньги. Я сейчас могу собрать 100 человек, значит, нуротановцев, и подать в суд лидера, закрыть, как Лариса Николаевна. Вот из-за такого непонимания и был сейчас вот по итоге, значит, говорили не по теме. Поэтому вот сейчас я, как юрист, глава юридического дела того большого профсоюза, независимого, который развивался, то есть на зачатках закрыли его. Но парадокс в том, что нас, независимый профсоюз, хотя вторые закрыли, Европа признает, а мы являемся членами МКП, Международной конфедерации профсоюзов. А федерация, которая имеет больше 90 лет стажа, его в прошлом году, уже позапрошлом году, что ли, выгнали с этой международной организации. Почему? Все-таки Европа все-таки поняли, благодаря нашей подаче, то, что я вам сейчас рассказал, значит, он федерацию никого не защищал. То есть не дрался с властью ради своих членов. Драка должна быть. Конечно, в рамках закона, вы, наверное, правильно поймите. А с
законы у нас никто не хочет знать. То есть, если мы даже не соблюдаем Конституцию, и тем более, насколько я понимаю, последние 5-7 лет мы стараемся относительно нормальные законы менять на плохие. Вот давайте я буду хронологию перечислять. Изменили закон о профсоюзах в 2017 году. В худшую сторону. И, соответственно, теперь понимаем все выше. Кодекс о труде. Тоже изменили в худшую сторону. То есть должно быть наоборот. Согласно Конституции должны опускаться, то есть ориентироваться на главный закон. А мы потихоньку. Почему? Потому что не знаем, не понимаем, и даже журналисты об этом не пишут. Поэтому, уважаемые журналисты, то, что я сказал, без купюр, надо двигаться. Надо двигаться, значит, вот мы до сих пор не понимаем, что есть профсоюзное движение мировое, и вот власти, в том числе КНБ, теперь за голову хватаются. Что они натворили-то? И результатом является сейчас, зайдите интересно, раз вы поймете, значит, есть программа спецпараграф называется. То есть это санкция в нашу страну. Спецпараграф. То есть еврорезолюция, наберите еврорезолюцию, спецпараграф 32 июня. А Белоруссия, если не забыл, в этом году вышел, или в конце прошлого года, значит, с этого спецпараграфа. То есть, что такое спецпараграф? Спецпараграф, когда страна берет обязательство менять свои законы в соответствии, значит, по иерархии и в соответствии с, ну, вы же знаете, значит, ратифицированные нашим парламентом законы выше наших законов. Вот этого сейчас должны сделать. И поэтому 7 ноября наша страна отчитывается, что мы сделали за это время. Поэтому сейчас народ, публика, в прессе об этом молчат и не знают. Вы, наверное, сейчас чувствуете в стране, значит, нехватка денег. Да, это результат этого. Теперь Европа, и МОД, и НКП, и даже мы почувствовали, вот неделю тому назад президент наш был в Америке, значит, ООН. Если права человека не будут соблюдаться в этой стране, значит, туда инвестиции не будут пойти. Не только инвестиции, значит, будет санкции. И, соответственно, денег будет меньше. То есть, то, что мы зарабатывали даже своими ресурсами, значит, природными, они тоже будут задерживаться. Ну, найдут способы. Это отработанный механизм. Поэтому, уважаемый суд, значит, если мы вернемся к нашей стороне, от проблем международных, потому что это международные проблемы, это наши проблемы. Вот профсоюз в нашей стране нет. Сами, наверное, помните, значит, начали движение, 11 году нашло движение, когда юрист Козлов, да я уже забыл, начал объяснять людям, простым рабочим, многостоусам, значит, что они имеют право повышать зарплату. Если этого не будет, если не будет профсоюза, то наши люди остаются, значит, перед этими инвесторами в рабских условиях. Будут рабами, просто получать жалкие деньги, а иностранные рабочие, ну, сейчас везде уже начали об этом писать, уже есть информация, ну, несколько раз больше. И, соответственно, вообще-то, так и для этого же и меняли наши законы, значит, в сторону ухудшения. То есть, чтобы инвесторам было больше выгоды. Больше выгоды. Поэтому относительно сейчас Ерлана Балтовая, как получилось-то? Как патриот страны, как лидер профсоюза, когда ему сказали, значит,
это нужно для государства, он в первую очередь подумал, чтобы было у нас поменьше санкций, чтобы было в стране больше денег и естественное желание человека, значит, вернуться домой, детям, жене. Это надо понять. Теперь, это первый пункт. Второй пункт. Когда говорили, значит, все будет, значит, закон профсоюза будет соблюдаться, и он согласился. То есть, как должно было быть действие, значит, КНБщиков? Раз его уболтали, уговорили, согласно закону нашему профсоюзному, пока он лидер профсоюза, то есть выбран на конференции, его никто не назначает. Теперь он должен вернуться на завод, и, соответственно, контингент свой, члены должны собраться, больше половины голосов, значит, инициировать конференцию, и, соответственно, значит, своим открытым голосом решать вопрос. Оставить его лидером или нет. И после этого должны были решать там его отчет, посмотреть, где деньги, какие деньги должны были быть вот так вот. Тогда он на это согласен. Если так будет решаться. А это дал бы ему шанс все это повернуть вспять наоборот. То есть решение суда, инвестиционного суда, ну это абсурд. То есть нарушая Конституцию. Вообще-то, вот если его переизбрали другого человека, тот имел право, не уголовное дело. То есть Эрлан Балдабай, тебе не деньги, если он действительно там прикарманил. Если окажется, то в гражданском порядке обязать его. Если он убегал там, ну тогда убежал за рубеж кто-нибудь, и тогда только уголовное дело. А задача КНБ, специалистов по этой части, что было? Замочить профсоюз на корню, чтобы люди не могли пикнуть. Теперь я вам скажу такую статистику. Вы знаете Аблязов и ДВК решением суда признан экстремистом. В 18 году, если не забыл. В 18 году. Да. Теперь я хочу сказать. Профсоюз, лидеры профсоюза, гораздо 10 раз опаснее Аблязова. Это говорит власти. Почему? Потому что до решения по Аблязову в 17 году-то закрыли профсоюз независимый. И тебе доказывают, что действительно профсоюз опаснее. Значит, профсоюз экстремистнее. Я так думаю. Сейчас я хочу. Поэтому, уважаемые, я специально сделал вот такой экскурс на профсоюзную тему. И непонимание, мало понимания очень логично. Потому что таких пресс-конференций, объяснений никогда не было. Вот я тогда поступал в 2017 году, Андрей, помните здесь, когда закрыли профсоюз? И народу очень мало было. Ну, 3-4 человека сейчас лучше. Давай, Машка. Вопрос? Қаражат бойынша қайтарылсын деп талап етіп жатқан қаражатты неге қайтара салмайсыз? Қазақша айтыңызшы. Қазақша айтсам, жаңа айттым ғой, кезінде мұрагерлік жасалмаған. Біз анау кәсіподақты жұмысын тоқтатқан кезде, өткені перерегистрация, қайта тіркеу өтпегеннен кейін, жаңа лайықты локальный дейді ғой, жергілікті кәсіподақ құрған кезде, соның несіне, уставына жазуымыз керек екен. Мынаның несі, мұрагері жазылмай қалып кеткен. Сондықтан оны сала алмадым. Салуға болар еді. Салалсалым болады, заңсыз бірақ. Бір құжат қой қазір. Документ дұрыс болу керек та, құжат. Сотта айтқанда маған, мен айттым ғой, міне ақша тұр деп. Сот маған айту керек, мынаны онда ақшаң бар болса, сал мынаған.
Мен міне соттың шешімімен мен салдым дедім, сүйен. Оны істемеді ғой, оларға мені қамап жіберу керек. Шындықты айтсам, бұл бәрі басталды, білесіздер ма? Шетел қысым жасай бастады, МОД-тың конвенциялары бар. 98-87 деген. Сол конвенцияларын Қазақстан заңдары қайшы келді. Сөйтіп шешім қысым жасағаннан кейін ол заңдарды өзгертеміз деді. Комиссия құрды, жол картасын. Сол комиссияға біз қатыстық. Осындай заңдарды өзгертеміз дегенде біз айттық. Иә, ол заңдарды өзгерту керек. Біздің тәуелсіз кәсіподақ қана оны айтып жатыр. Басқа кәсіподақтардың біреуі ондай сұрақтарды көтермейді, байқасаңыздар. Мынау заң дүниежүзілік стандартқа қайшы келеді деп біреу көтеріп жатқан жоқ. Тек тәуелсіз кәсіподақ көтереді. Сондықтан бізді талқандап жатқан сол себептен. Сол жерде біз бүйтіп айттық. Бұл статьяларды дұрыс өзгерту керек, бірақ ары қарай кетейік дедік біз. Өйткені жергілікті жерлерде кәсіподақтардың төрағаларын бәрін жұмыс беруші сайлап жатыр. Ол кәсіподақтың төрағалары бәрі жұмыс берушіге істейді. Ол кәсіподақ емес. Ол кәсіподақ жұмыс берушінің кәсіподағы. Түсінесіздер ма? Біздің мемлекетте кәсіподақ қамады, тәуелсіз кәсіподақ. Жұмысшының мәселесін көтеретін. Барлық кәсіподақтың төрағаларын жұмыс беруші астына басып алды. Солардың төрағасын өздерінің сатқын жұмысшылар бар, заводтар, мекемелерде істейтін. Қорқақтар, сатқындар, солардың профсоюзды құртуға пайдаланып жатыр. Түсінесіздер ме? Біз соны жұмыс берушіні аластатқымыз келді. Кәсіподақтың төрағасын сайлаудан бөлінесек, еш жоқта бізде тәуелсіз кәсіподақ болмайды. Біз соған жұмыс істей бастадық, біз сол жерді көтере бастадық. Сондықтан ол комиссияның жұмысын тоқтатып бастады да, бізді талқандап түрмелерге қамай бастады. Арнайы шот болмағаннан кейін сіз әлде де саламай отырсыз ғой сол қаражатты. Жоқ, түсіндірейін қазір. Шот, білесіз ба, бұл негізінде сұрақ. Жаңа біздің юрист кісіміз Жәкең айтып кетті. Бұл профсоюздің тірлігін профсоюз шешу керек. Түсінесіз ба? Кәсіподақтың тірлігі мұны. Ешкім араласуға құқығы жоқ. 5-ші статья бар, 2-ші пункт Конституцияда. Бір-бірімізге мемлекет араласа алмайды, мемлекеттің тірлігін біз араласа алмайды. Ақша жоқ па? Біреу мені күдік жасады ма? Ақшаны жоқ деп. Ол кісілер инициативная группа дейді. Олар конференция өткізу үшін бізді оны Конституционный советте қарауымыз керек. Біз оны қарадық. Бәрі айтты, жасаймыз деді. Кезектен тырс конференция өткіземіз, сенің мәселеңді қараймыз деді. Оның ішінде мен болдым. Оны жасадық, қол жем дұрыс. Бірақ ары қарай жұмыс. Ары қалай болу керек. Олар 5-6 ғой жүрген адамдар мені алып тастайын деп жүрген. Олардың артында кім тұрғаны да белгілі. Олар алдыда заң бойынша не істеу керек? Қалған мүшелер бар ғой, соның жартысынан көбіне қол жинау керек. Мені олар қолдау керек, оны мені алып тастауды, конференция өткізу. Бүкіл мүшелер қолдаған кезде олар келіп айтады маған. Мені біз қол жинадық, давай өткіз. Мен ол аламда барлық цехтарда жиналыс өткіземді, делегаттарды сайлаймыз. Осынша адамнан бір делегат, 20-30 адамнан 2 делегат деп па. Сөйтіп делегаттар жинап болғаннан кейін мен жұмыс берушіге жазамын. Осынша делегаттарды жұмыстан босат, бізге мына конференцияны бер, біз конференция өткізейік деп. Сол жерде мен отчет бере алмасам, сол жерде мен ақшаны қайтармасам, сол кезде олар мен сөзіме сенбесе, жаңа төрағаны сайлайды, мені қуып жібереді. Сол жаңа төраға айтады енді, әкел ақшаны. Ол заң сондай болу керек. Профсоюздің төрағасынан тек қана төраға, ол представитель профсоюза деген сол төраға. Басқалар член, олардың біреуі де немей, айтты ғой, ешқандай құқығы жоқ. Неде? Төледі ма, ол уже организм өзінің уставной целдерінде жұмсайды просто. Түсінесіздер ме? Ол мемлекеттің ақшасы емес. А бізде не істеді? Алдыда бәрін қамап жіберді, одан кейін барып шешті жаңағыдай. Кім араласты, не қылды? Әңгіме неде? Ол ақша тұрған ақша. Заявительница дейміз анау. Ешқандай не емес. Ақшасы, профсоюздің ақшасында бір член қожайын болып алып, мені ақшаны тонады деп, мені соқтатып отыр ғой. Сөйлесті. Ол алдыда мен ақшамен тұр десем, бұл ақша профсоюздің ақшасы емес, бұны соқтат дейді. И судья алдыда сотқа жіберді. 7 жыл еді. Тұрған ақшаға осудили, еді ма? За растрату, не растраты черной суммы. Понимаете это?
Вообще адам түсінбейтін нәрсе. Алда да жеті жыл берді. Ақшаны мына жақ сал десе болды, мен салам ғой. Маған шешім керек. Мен 2002 заң шеңберін түсіндіріп өтейін. Оны айтайын деген, айтып жіберейінші. Бұл біздің тірлік профсоюз. Мемлекеттің бұл жерде ешқандай тірлік жоқ. Мына ана жерде мен ақшаны қайтармасам жаңа төраға. Сол кезде ғана ол арыз береді. Түсінбестің? Оған дейін оны тек ішімізде тәуелсіз кәсіподақтың өзі шешу керек. Біз тәуелсіз кәсіподақ осындай, біз ыңғайсыз кәсіподақпыз. Біздің төрағаларымыз да принципиальный. Вот принципиальный деген бұл заң жұмысшылардың мүддесі жанында тұрамыз. Сондықтан біздің бәрін қамап жатыр. Нұрбекті қамады, Амин Елисиновті, Нұрбек Шақпаевты қамады. Артынан Ларисаға уголовный не қылды. Енді мен қамады. Басқа профсоюздарды қамамайды, басқа профсоюздарды тергемейді. Жоқ ондай айқашу. Өйткені біз көтереміз. Заңды айтамыз, мынау нелерге сай емес стандарттарға. Біз керек емес біз жұмысшыларға түсіндіреміз олардың құқығын. Ертең жұмысшылар өздерінің құқығын біліп алса, қиын болады. Сондықтан біз құрту керек. Құртумен айналысып жатыр. Халықты, жұмысшыларды қорғайтын адам болмау керек. Мен о төраға болған кезде маған келген, 2012-де төраға болғанда осы маған жұмыс берген. Ол бастық болуға, не бір кресло болуға. Сол кезде мен айттым, ертерек бермейсіңдер ма? Мен төраға сайлап қойды. Мен енді жолда балдарға мен бәріне сөз бердім ғой. Енді бұл болмайды, керек жоқ. Мен төрағамын, мен сізбен бірдеймін. ТО-ның президенті, мен дұрыс екеуміз бірдейміз. Сіз компанияның төрағасы болсаңыз, президент болсаңыз. Мен профсоюздың төрағасымын. Ешқандай мен не алмаймын. Өйткені сөз берген сатпаймын ешкімді дедім. Алдыда бізді принципиальный адамдарды не істейді оның енді? Өйстіп турап тастайды. Ешқандай 7 томда бір дәлелі жоқ. Жаңа айтып кеттім ғой, экспертиза бар екеуі. Оларды мен жағында. Сөйтіп тұра алдыда қама жүріп. Онда судьяның өзін қамау керек ондай судьяларды. Ал неге енді бас тарттыңыз қазір? Сіздің сұрағыңызға бір жауап берейін жаңа. Қаражат қайтарды ма дегенге. Олай. Неге қайтарыласыз қазір деген сұрақ қой. Қаражат үшін. Біз сот процесінде қаражаттың қолымызда тұрғанын видеокамераға түсіріп, және кәсіподақтың жаңағы комитет деп аталады, басқа жерде деп аталады, соның біреуін әкеп жанына қойып түсірдік камераға. И соны дискіні өткіздік. Ақшаны сіздерге бермейміз. Бұл пресінде де. Мемлекет сот белгіде ақшамызда әкесінің ақысы жоқ деген дейді. Соны көрсетті тұр. Енді, бұны неге істедік? Мемлекет Ақтаудағы біздің кәсіподақтардың жабатта ақшасын тартып алады. Заң бойынша, кәсіподақ заң бойынша, кәсіподақтар жауып қойған күннің өзінде ақшасы кәсіподақтың тіркеуіне жарасу керек. Басқа кәсіподаққа кетуге түсінеміз ба? Сондықтан біз мемлекетке құлақ қойдық. Не дадим? Потому что не ваши деньги. Мы за конституцию. Сондықтан да сол принциппен. Сондықтан да қазір мына ерланның негізгі мақсаты. Хорошо. Мен амнистияның отказ беремін, түрмеге отырамын, бірақ адамдардың құқығы, еңбек құқығы сақталсын, кәсіподақ тірі болсын үшін деген ой. Түсінесіз ба? Сондықтан да жаңа мен бекер айтқан жоқпын. Қоғамда, кез келген қоғамда құрбандық болу керек. Құрбандық серкелер болу керек, еркек тоқтылар болу керек. Сондықтан да құрбандықсыз ештеңе алға шығармайды. Ал біреу уақытысын құртады, біреу өмірін құртады. Көріп отырсыздар, қандай мықты жігіттеріміз қазір түрмеде жатыр. У меня возникло вопрос Ерлану Балтабаеву. Ну, такой есть источник, да, информация. Как так совпало, что после снятия средств профсоюза около 10 миллионов тенге вы положили на депозитный счет супругу аналогичную сумму около 9 миллионов 500 тысяч тенге. Какие еще источники дохода вы имеете? Это лживые заявления. Я его доказывал. Есть уголовно-деловые материалы, которые я предоставил. Когда в 2013 году я заложил свой дом, взял кредит 10 миллионов 500 тысяч.
остатки с этой суммы, 9 чем-то миллионов я ложил, мы ложили на имя жены, депозит. Они вот этот документ откуда-то взяли и это афишировали везде на заводе и натравили на меня рабочих. То есть знаете, кто это достал, эти документы? Это конфиденциальная информация моей семьи. Если бы я украл эти деньги, я бы закрыл этот кредит, правильно? Но я же до сих пор плачу этот кредит. До сегодняшнего дня плачу этот кредит. Понимаете? Заложен дом, взять кредит. Цель этого кредита я ложил. Понимаете? Вот это они вот как-то покрутили, положили, но я доказательства предоставил суду. Следователям предоставил. Они потом от этого же отказались, нигде это не афишируют. Почему? Потому что я доказал, что это не те деньги. Хорошо. Кроме этого, на ваш вопрос, кроме этого, в суде, вот, в уголовном деле есть гражданский иск. Этого нет, мы хотели, давайте отказываются гражданский иск, понимаете? Вообще, материальной части в любом уголовном деле есть, вообще-то, законы такие вот. Уголовные есть разные уголовные. Три вида я знаю, как юрист. То есть физически увечить там, кого-то убили, там, по голове стукнули, по морде били и так далее. Второе, значит, материальной части. А предъявлять материальную часть отказывает материального иска, понимаете? Если иск был бы, все это стоило бы. Поэтому есть уголовный, а в уголовном деле должен быть иск гражданский, материальный. То есть верни деньги. Ага, хорошо. Скажите, пожалуйста, члены вашей семьи занимаются предпринимательской деятельностью или, может, работают на госслужбе? А то непонятно, на какие средства вам удалось построить двухэтажный особняк и большой дом на Нуртасе. Проясните ситуацию. Это они показывали по телекомпании «Отрар», на которую я потом начал поднимать вопросы об ответственности Отрара. Они потом вот это все закрыли, убрали с сайта и сказали, они это не публиковали. Вы об этой статье имеете в виду. Потом это афишировали, потом его закрыли. Почему? Потому что в 2012 году, когда меня выбрали председателем, у меня этот дом уже был двухэтажный, как они говорят, особняк. Это не особняк, двухэтажный дом. В нашем заводе каждого второго двухэтажный дом. Петроказахстан работает рабочий. Хорошо. Каждого второго двухэтажный дом, не особняк. Ага. И этот дом 2012 года, у меня акт приемки есть. С 2012 года я там живу. Понимаете? И в 2012 году я стал председателем. И вы думаете, когда я встал, я задним числом эти деньги взял и построил дом, что ли? Ерлан ответил. Так, следующий вопрос. Да, Ерлан Нетьюз, вот можете как-то прокомментировать информацию о том, что вы якобы на протяжении долгого времени игнорируете запросы соучредителей профсоюза о предоставлении отчетов по взносам? Хорошо. Давайте закон посмотрим. Статья 8 закона профсоюзов. Профсоюзы создаются инициативной группой не менее 10 человек. Общностью дело их профсоюзное дело, да? Понимаете, да? Статья я не взял. Но 8 статья, если посмотрите, закона профсоюза, там говорится инициативная группа. Профсоюза нет учредителей. Понимаете? Нету чужого имущества. Все имущество это собственность профсоюза. Нету хозяина имущества, нету акционера, нету того. Понимаете? Если учредитель, в уставе должно быть написано, сколько доли уставного фонда принадлежит какому учредителю. И любой организации это написано. Устав профсоюза откройте, там есть уставной фонд. Там прописано, какая доля у каждого соучредителя, как вы сказали. Нету соучредителей, нету учредителей. Нету хозяина, нету собственника имущества. Все имущество это отвечает за это председатель профсоюза. И все. Нету хозяев. Статья 189 неприменима по отношению ко мне. Незаконно применили. Это насчет того, вот. Есть пастух, пасет скот. Если он украл баранов у хозяина, вот по этой статье его судят. 189 статья. И то меня осудили по 4 части.
Ну ладно, это не будем здесь говорить, потому что 3 миллиона 300 тысяч я когда-то возвращал, но документы где-то потерялись, потом я это нашел, вернул, сказал, не 10 миллионов 800 тысяч я должен, а 7 миллионов 500 тысяч. Меня осудили по 4 статье, части, они должны были по 3. Понимаете? Я вот Много вопрос вопросов. 2 слова. Нарушение. Непонимание относительно общественной организации и ТО, АО, то есть все они юридические лица, но они разнятся, понимаете? То есть ТО, АО, они ищут прибыль. А здесь общественная организация. Вот это, а у нас нормальной общественной организации не было, кроме партий. И отсюда непонимание, говорит, как это так? Вот так. Я не понимаю ваш вопрос. Бір сұрақ қойма сізге. Енді мынау менде сұрақ, сіз жаңа айттыңыз иә, жаңағы ұлттық қауіпсіздік комитетінің адамдары келді, келіссөз болды, мен не жасадым деп. Бүгінгі сіздің бас тарту себебін комиссиядан менің білуімде, өзімнің естуімде, белгілі уәделердің орындалмауы. Иә, нақты қандай уәделер беріп еді сізге? Уәденің ең несі, олар айтқан, сен главный өзің шум шығарма, айқай-шу шығарма, сен аналарды, сен қылмыстық кодекспен қудалаған, заңсыз қудалаған, мен өйткені кінәлі емеспін ғой. Заведомо невиновны қудалаған үшін, сен оларды қудалама деді. Сен сөйтіп жүрсең, сенде бәрін жұмысың болар, тыныш боласың, ешкім тиіспейді деді. Но шыққаннан кейін не істеді олар? Біздің мекеме заводтың проходойын қойды. Балтабай Ерлан сотталған, сондықтан проходойын қуамыз. Түсінесіз ба? Олар айтқан ондай нәрсе болмайды деді. Маған құжаттарды береді, мен өзім конференция өткіземін, құжаттарды бергеннен кейін. Сөйтіп сол жерде мені алып тастаса мен кетемін, алып тастамаса мен төраға боламын деп шешкенбіз. Заң сол жерде. Өйткені мен төрағамын ғой. Анау 17-сіне дейін, қыркүйектің 17-сіне мен төраға болдым. Одан кейін олар заңсыз конференция өткізіп сайлап алды өздеріне. Бірақ сол күнге дейін алды да мен кәсіподақтың құжаттарын сот, жаңа айттым ғой, ешқандай не дейді, сенім қатсыз, менен сенім қаты болу керек, анау Нұрбек Роза. Соған беріп берген. Оны не дейді, профсоюздың представителі, не деп айтады, соған беріп берген. А ол кісіде жаңа сенім қат жоқ. Сот оған бере алмай керек. Заңды бұзып отыр, берген заңсыз. Түсінесіз ба? Түсінікті. Енді екінші сұрақ осыған жалғайды. Ал сіз енді бас тарттыңыз, қайта сотталғанда бірдеңе өзгере ме сізде? Қаншалықты сенімсіз? Нағып тұрған барды дейсіздер. Олар барлық жерде маған сотталған деп айта бастады ғой. Ауыл кәдімгі болмайды деген ондай нәрсе. Сізге ешкім мазаламайды. Мені барлық жерге сотталған дегеннен кейін мен айттым, болмайды екен. Мынау сотты апелляцияға барып алдырып тастауым керек дедім. Сөйтіп осыған барып отыр. Алдырып тастаймын, тазалаймын. Ешкім одан кейін маған бетіме жатпайды. Балтабай Ерлан сотталған деп. Өйткені ол жерде болым тірікті, бірде-бір дәлел жоқ. Мен айттым, сіздер орындамайсыздар ма? Өздеріңіз берген сөзді мына мені мазалап жатыр ма? Ол менде арамызда келісімнің бәрін аннулировать етеді. Мен апелляцияға барамын да өз атымды тазалап аламын. Ешкімді маған көзім кейін шұқымайтын қыламын дедім. Болды, сонымен айналысады. Екінші жағы, төраға біздің профсоюзды алып қойды ғой. Менен алып қойды. Сөйтіп жұмыс берушіге бір ең басында менің талқандаған кезде жұмыс берушінің бұл несі задание дей ма, тапсырмасы. Солар келісілді. Мына құртамыз Балтабай Ерланды. Құрт. Оны қалай істемге білмей келісімді. Құртты да мені профсоюз ең нәрсесіне профсоюздағы мына принципиальный адамдарды, мен өзім принципиальный деп ойлаймын өзім. Сондайды алып өздеріне анау өздерінің адамдарын, соларды жұмыс берушінің адамдары. Жұмыс беруші өзінің тыңдайтын, сонымен ұмы-жымы бір адамдарды төраға қылып сайлау. Бәртірлік осы, рейдерство дейді бұны. Профсоюзды тартып алып, өздерінің адамдарын соған төраға сайлау. Бәртірлік осы да. Түсінесіздер ме? Істеді ғой. Істеді. Ол құжат маған беру керек еді ғой. Олар қоқты маған берсе, мені жинас өткізіп, қайттан адамдарды кіргізіп, көздерін ашып, қайттан төраға болады деп қорытты да, документ құжаттарды маған бермей, аналарға беріп істеді істейтін тірліктері. Мен соған қарсы болдым. Нені заңды істеу керек, құжаттарды беру керек. Кәсіподақ жұмысшылардікі болу керек, соларды қорғау керек. А жұмыс берушінің кәсіподағы болған, кәсіподақ бізге керек емес. Мен өзім сол заводта
Сол көпті еще жұмысшылар істеймін. Машинист технологический насос 5 разряда. 91 жылдан бері жұмысшы болып істеймін. Кәсіподақтың свободное время дей ма? Дополнительный жұмысым. Сондықтан бізге ондай жұмыс берушінің болған адамы, төраға болған адам, профсоюздар ондай бізге керек емес. Екі профсоюзда біздің сондай ғана. Біреуін өзіміз зорғада құрған еді, тәуелсіз кәсіподақ. Құртты. Міне әңгімелейді. Жаңа келісім мәлімет деген мынада. Иә. Салдары бар үлкен. То есть нәтижесі. Егер апелляцияда ақталса, түрмеге түсер жаңа КНБшілікке. Бәрі шынымен жоқ. Және іс қозғағаннан бастап, және барлығы түсініңіз ба. Сондықтан да задача была уболтать его. И правильно сделали. Тем более, бүкіл Европадағы правозащитный организациялар айтып отырмын ғой, біз мына түсіне алмаймыз. Партия басқа нәрсе, партияға кіре алмайды ешкім. Ал профсоюзное движение – это мировое движение. Партия артықшылығы. Именно в этом суть вопроса. Общественный фонд Либерти, Галина Гиреева. Вопрос такой вам. Скажите, вот сейчас много говорят о китайском свете и о том, приходит китайский КСП и так далее в Казахстан. Как вы думаете, вот трудовое право, насколько оно будет соблюдаться и насколько китайские компании действительно будут подчинены казахстанскому законодательству и насколько эта грамотная работа будет поставлена, насколько наши власти, чиновники будут в состоянии защищать интересы граждан Казахстана и каково ваше мнение вот на эту ситуацию? Сейчас я отвечу. Давай я Не начну. пойти Потому что я этим... Извините, Нет, как- мне задание спросили, я отвечу. Извините, пожалуйста, но я здесь отвечу более широко, если задали такой вопрос. Вы знаете, любому государству нужны инвестиции. Но вопрос в том, какие инвесторы нам нужны. Нашему государству могли бы прийти честные инвесторы, которые хотят прибыль, правильно? Но почему-то приходят другие инвесторы, которым разными условиями дают у нас парниковые условия. Они не платят налоги, понимаете? Почему предприятия Казахстана платят налоги, а иностранцы не должны платить? Именно вот китайские компании почему не должны платить? Почему свои, наши компании поставлены такие условия, неравные с инвесторами китайскими? Понимаете, да? Я бы рад был бы инвесторам Китая, но и народ, страна, не народ, страна, которая не уважает свой народ, уничтожает, ассимилирует свои народы, меньшие народы, да? Сейчас говорят мусульманские. Они говорили, что мусульман там живыми резали внутренности. Почему я должен такими странами, наше государство должно с такими странами общаться? Не то, что инвесторы брать. Деньги. Что, ради денег можно всем жертвовать? Где наши интересы? Где наша защита своих казахского народа, который живет в Китае? Вы все это же понимаете. Поэтому я считаю так. Мы 17 миллионов населения, это не так много. Можно было и своими силами обеспечить их работой. То есть это народ Московской области. С таким богатством, как у нашей страны, можно и обходиться без инвестора китайского. Можно других инвесторов найти. Пришли же когда-то нам Неоплан, автобусы хотели создать. Почему они ушли? Понимаете, есть инвесторы более честные, которые не хотят давать взятки. Наверное, нашим чиновникам такие инвесторы не нужны, честные. А нужны другие. И поэтому им создаются парниковые условия. Прибыли здесь, сверхприбыль. Металл вот это. Сверхприбыль создает, ничего не ложит. Комбинат загибается. Нету там реконструкции. Все рушится. Куда смотрит государство? Вот надо спросить вопрос. У государства где деньги? Почему инвестор там
как называть, Миттала, почему не ложит деньги? Может, он скажет, половина кому принадлежит этого завода? Он не ложит, поэтому он не ложит. Правильно? Почему ему 100% туда вложить свои деньги, если половина этого завода чьи-то? Вот такие вот вопросы задавайте государству. Куда деваются деньги государственные? Вцепились за профсоюз. Какой-то 7 миллионов 500 тысяч тенге. Тем более, который находится в сохранности. Осудили. Мы профсоюзы, независимые профсоюзы, поднимаем такие неудобные вопросы. Поэтому идет охота на нас. Всем надо защищать профсоюзы. Члены должны защищать. Профсоюзы им нужны. А они что делают? Предают профсоюз, идут на уговоры работодателя, уничтожают свой же профсоюз, своих лидеров уничтожают. Амина Нурбека тоже рабочие предали. Накатали на них заявление. Если вы помните историю, в 1937 году у нас было. Мы друг другу писали НКВД заявили, уничтожили 60 миллионов и цвет нации, то есть образованных людей, которые могли бы защищать народ. А потом взяли, собрали всю скот, весь скот забрали в одно место. Она умерла, потому что собранный скот в одном месте корма нету. А потом казахи поумирали. И сейчас идет вот так же, пишем доносы. Можно два коротких вопроса, наверное, к Джанабеку. Это у нас учебная сирена. Вы сказали, что 7 ноября Казахстан отчитывается, не сказали, где и в чем. Это первый вопрос. И второе. Юридически возможно ли отозвать помилование вообще? Так, давай начнем со второго вопроса. У нас в Казахстане все делается впервые. Впервые. Значит, в мире, в земном шаре, только у нас осудили вот, по уголовному делу профсоюзных лидеров. То есть, и, соответственно, значит, раз до этого не было, это не значит, это право человека. Это право его, выбор. То есть, согласно первой статье Конституции, право человека на первом месте. Может ли президент отозвать помилование? Нет. Ирланд имеет право отказаться. А дальше пусть ход его. Ход его, да, все, я ответил. То есть право его отказаться, значит, вернее, жертвовать себя ради того, чтобы в конце концов в стране был толчок движения профсоюза. Вот он вот это не может рассказать, значит, и переходим на материальную часть. Куда делать, почему построили, почему 2 этажа, почему не 3 этажа и так далее, понимаете? 7 ноября где Казахстан отчитывается? Да, вот я сейчас скажу. Перед МОДом отчитывается, значит, наша страна, потому что вы сами, я же это рассказал уже. То есть имеющие члены Советского Союза больше 90 лет стажа федерацию, значит, не приняли, то есть отказали, выгнали. То есть и теперь вот эта вот программа называется, это название программы, название санкций, и перед санкцией называется, спецпараграф называется. Здесь даже, да. Вы просто сказали, что отчитываться, не сказали, где. Отчитывается там, перед МОДом, потому что две конвенции, значит, 87 и 98 не соблюдаются. То есть, Можно я разъясню? В МОТе, когда отчет требует от страны, да, делегацию вызывает, выступает там в МОТе государство, от государства 1 человек, выступает от работодателей 1 человек и выступает от профсоюза 1. 3 стороны выступают о стране, когда приглашают. Да. Я тоже там был, 16 был, и тоже сделал доклад по нашей стране. Выступили из государства Нарымбетова вот это Дүйсеновой.
зам Дюсенов по юридическим вопросам. Теперешний министр. Атамекена, я забыл, как его зовут, выступил от профсоюза, я выступил. Они хвалили, у нас все нормально, законы работают. Я говорил о недостатках, о противоречии законов Казахстана, о преследовании наших лидеров независимого профсоюза. И что сделали? МОД же всех выступающих вводит программу свою, программа защиты свидетелей, потому что они пригласили. И они должны защитить. Наше выступление там не должно преследоваться в стране. Но они вот это нарушили. Почему сейчас МОД требует у Казахстана наезжать? Почему? Потому что я под защитой вот этой программы МОД. Понимаете? Они взяли, осудили. Деньги есть, осудили. Не имели права вмешиваться в внутреннее профсоюза, это дело профсоюза, они вмешиваются. Понимаете, да? Все, теперь они требуют, они сейчас говорят, отчет сделайте, вот это сделайте. Если не сделают, говорят, санкции будут. Посмотрим, что дальше. Не, вам спасибо. Вот тут мне вопрос его понравился. Значит, и он доказал, что я прав, когда говорил, многие не понимают, что такое профсоюз. То есть не имеет никто переходить. Какие деньги, почему, кто построил, и кто, почему, значит, получил там кредит, взял там 10 миллионов, почему-то. Дело в том, что самое главное, мы должны соблюдать наши законы. Кешіресіз, құрметті әріптестер, бұл жерде мен бір нәрсені түсінбей жатырмын, что барлығымызға түсінікті болса. Вопросы же есть? Есть вопрос. Только одно, да, вопрос. 3 минуты. Бұл жерде бір нәрсе түсінбей жатқаным, жаңа сіз айттыңыз, үйді сатып, екі этаждық үйді сатып, кредит алып, депозитке салдым дедіңіз, Сатып деген жоқ. Сатып Кредитке. Сатып емес, Кредитке заложил. Кредитке. Әлі заложено, әлі кредит төлеп жатырмын. Вот тем более, когда сіз кредит аласыз да қарызға, вот. Пускай вот задание свое. Хорошо, сол кредитті алып, депозитке салудың мақсаты не? Және мен түсінбей жатқан екінші сұрағым, сол ақша қайда қазір? Жаңағы қайтарылмай жатқан. Ол былай. Қазір қай жерде тұр сол Ол ақша? ақша қайсы анау? Менің өзім кредит алған ба? Жоқ, оны депозитке салдыңыз ғой. Қайтар деген ақша. А менде тұр ақша. Маған конверсный проекті. Тоқтай тұрыңыз. Тоқтай. Профсоюздің ақшасы бөлек, кредиттің ақшасы бөлек. Сондықтан сіз... Сол үшін екі сұрақ қойып жатырмын ғой. Қандай сұрақ? Маған екі сұрақ. Біріншісі, кредит алып, депозитке салу әйеліңіздің да. Неге? Екіншісі, жаңағы сол ақша қайтару керек болған. Сот сұрамаған қайтар деп. Сол ақша қай жерде тұр? Шатастырма. Сен кредитті, депозитті бір бөлек айт. Профсоюздің ақшасы деп. Анық айт. Мен де соны айтып жатырмын. Менде тұр, 7 миллион. Ол сізде тұр. Тоқта, менде тұр. Оны маған, мынау неге пострадавшыға, лжи пострадавшыға бердіңінен мен бермеймін дедім. Оны алу керек еді. Сотта. Мен беріп атқанда. Одан ол отказ жасады, бұл профсоюздің ақшасы. Алмаймын деді. Алмаймын деді. Сотталсын деді. Мен ол үшін 23 күн түрмеде отырдым, сол ақшаны за потрату не растрачен. Отырдым. Ол моральный ущерб маған кетті. Мен айттым, жоғалар, бір тиын алмайсыңдар енді. Мен соттамай тұрып, алуларың керек бергенде. Отказ жасадыңдар ма, енді бір тиын жоқ сендер. Мен түрмеде шықтым сол үшін. И мен қазір 7 жыл судимостым бар адаммын. Түсінесіздер ме? Алып тастасын 7 жыл судимосты. Алып тастасын моральный ущерб маған төлесін, мен ана ақшасын берейін. Сол кезде қайтарасыз ақшаны. Нағым мен олар 23 күн түрмеде отырады екен. Не за что? Жоқ, гражданский 7 жыл түрмеде сотталған деймін, и мен оған ақша беруім керек екен. Соттамай тұрып алу керек еді, мен бергенім. Мен тұр ғой дегенде судья айту керек еді. Салғаннан, мен салар едім, болды, бітті тірі. Менде ондай решение қабылдамады ғой. Қама жіберді алдыға. Түсінесіздер ме? Екінші ақшаңыз жаңағы. Кредитті депозитке салу. Мен оны ініме алып бергем кредитті. Ініммен оның досына. Бір досы келді, бізден әкемізден қалған 30 гектар жер бар. 99 жылы әкем қайтыс болды да. Содан бері шешем атына 2 свидетель наследствосы бар. Госакт әліге дейін ала алмай жүрміз. Біздің жерді ала алмай жүрміз. Соны анау дос келді, ол досымен бірге өскенбіз біз, бір орда кезінде. Соның әкесі бар, шешесінің ағасы сатып алды, Ибрагим деген, ескерсіздер ма? Нұрегеннің кластасы, біздің президенттің. Сол айтты, менің көкем деді, саған мына документ істеп береді деді ана бала.
сен бізге кредит алып бер, бизнес жасайық, інің екенбіз. Мен хороший деп қуанып кеттім, сонша жыл істей алмай жүрген 99-дан бері 2000 қаншада келді олар? 14-те келді ма маған? Кредит қай кезде? 13-те алып бердім. Мен сол кезде келді да маған битті, қой сұрады ғой, жауап берейін да. Соны айтты, алып бер деді. Мен қуанып кеттім, істеп беретін болды ғой дедім да. Кредитті үйімді қойдым да, кредитті ініме бердім. Сөйтіп, біраз тірлік істеп жүрді олар. Менде бірінші тұрды ол ақша. Менен алады, салады, тірлік істейді, жаңа бизнеспен айналысып жатыр өздеріміз. Кейіннен бір күні келді да, мен оларға шашып кеттім қайта. Бір күні алдым, депозитке салдым біразын, жаратпай тұрған кезде біразын беріп қойдым. Депозиттен қайттан сондай тірліктер жүреді ғой, дұрыс па? Одан кейін мен алдым да, шашып кеткенге ініме ұстап, мен ақшаны алшы, істеймін деп. Алдап, сылдап, ана бала лақтырып, ақшаны ұрлап кетті. Кейіннен білдім, ол жігіттің атында ИП Скат деген бар. Білесіз ба, ИП Скат деген. Тұрысбековтердің компаниясы бар, Скат деген. Тұрсыздар ма? Аяқ қайдан? Кім жіберген оны? Сөйтсе мен қарызға батыру үшін солай жіберген. ИП Скат пен Скаттың сәл бір-біріне ұқсастығы бар ғой. Келді да, мысалы, не принципиальный адамдар бар, мен сияқты да, должность береді. Жұмысшыларды қорғаудан өздеріне қарай өткізіп алу керек та, мен сияқты адамдар болмау керек жұмысшыларды. Береді да, должность, мен отказ жасасам, мен сатылмасам, не істеу керек? Қарызға батыру керек бұл жігітті. Сөйтеді да жібереді ана бәлені, конвойшниктің әбден дайындалған болады. Сөйтеді ақшаны алады да ұрлап кетеді. Түсінесіздер? Мен нақ қудаламаймын оны. Арасында өзім інім бар ғой. Мен туған інім сотатып жіберем ба? Амал жоқ. 10 жылға бөлдім де кредит әлі төлеп отырмын соны. Демек, ол депозиттегі ақшаны ұрлап кеткен, Ол Оспанбенің арқасында пресс конференция Ерланның кредиті алынған екен, оны қайдармаған екен, інісіндаған сұрағын бұған болады. Сол керек пе саған қой дедім ғой. Завершаем пресс-конференцию, просто товарищи очень Көреміз енді. Если почта, может быть, В основном вы сейчас пресс-конференцию провели, значит, ирландского кредите, который сыну отдал, там не получился, ну и так далее. Бір сұрақ қазақша айтыңызшы, жаңа жалған. Енді бұның ұяты білсін. Құдай бар төбеде. Ұят сенде енді, не жазады? Сенің ұяты білсін. Жоқ, мысалға, енді сотта айтып тұр ғой, сізді жымқырды деп, енді біз білуге ақымыз бар ғой. Сіз Ерлан мырза, бір сұрақ. Бір минут. Жаңа жалған біреу жала жауып, жаңа берген ақшасын алмаймын, бұл кісіні соттады деп айтты ғой енді. Сол әйел туралы қысқаша айтыңызшы, қайдан шыққан әйел сізден не үшін ақша талап етіп отыр? Қысқа нұсқа. Ол бізге кейінірек келген еді профсоюзға да. Ол кісі де сондай немен жіберген шығар. Жұмыс беруші көп қой, заводта жұмысшылар көп. Ол бізге кірмей біраз жүрген тәуелсіз кәсіподаққа. Кейіннен келді, кейіннен бет ашылды, нақ дейді. Алды жаңағыдай, міне, анау депозитке мені салған ақшаны деп бәле жатты да, арыз жазып. Білесіз ғой, арыз жазған кезде, если мен организациядан жазып отса, бір адам, следователь дейді ма, тергеушілер, одан доверие сұрау керек. Сенің хат кәні. Содан кейін ғана арыз алу керек. Сенің хат жоқ, арыз алып, уголовный тірлік бастады. Түсінесіз бе? Ол да учредитель емес, ол представитель емес. Түсінесіз ба? Кәсіподақтың ақшасын жымқырды деп отырмыз. Сөйтіп бұл жерде следовательдер де заңды бұзып отыр. Олар да сот алдында жауап беру керек. Жаңағы тірлікті, уголовный тірлік заңсыз ашқаны үшін жауап беру керек олар. Түсінесіз ба? Міне қайта. Болды ғой, иә? Рахмет сізге.